Елде кредитті той жасау үшін алатындар даз емес. Халық ақшасын мейрамханадан бөлек асабаларға да шашады. Ал асабалар табысынан салық төлемейді. Бұған қатысты осыған дейін де айтылған. Алдағы уақытта да салықтан жалтарып жүретіндер тағы бар. Кірістер комитетінің өкілдері асабаларға салық төлеуге қатысты мәселенің шешілмегенін хабарлады. Олардың жұмысы микробизнес болған соң табыс салығы міндеттелмеген. Салық төлеу үшін алдымен тіркеуге тұруы керек.